Енді Қазақстанда батат, яғни тәтті картоп өсіріледі. Бұл туралы Сеулде өткен өсімдік мәдениетіне арналған конференцияда айтылды. Корейлік биоғылым және биотехнологияны зерттеу институтының профессоры Квак Санг Судың айтуынша, бататты өсіру сынағы 2014 жылы еліміздің үш облысында басталған. Нәтижесі ғалымдардың күткенінен асып түскен. Қазақстанда оңтүстік Кореяға қарағанда екі есе көп өнім жиналыпты. Тәтті картоп қан қысымын бір қалыпта ұстауға, қант диабетімен арылуға және арықтауға көмектеседі. Таңғышы елінде ауыл шаруашылығына қажетті жерлер аз, ал Қазақстанның таулы жері бататты өсіруге өте қолайлы, дейді профессор Квак. Бүгінге дейін зерттеу жұмыстары корейліктердің қаржысымен жүргізілді. Бірақ менің білуімше, Қазақстанның ұлттық биотехнология орталығы Азиялық банктен батат өсіру үшін қаржы алады. Біз Алматыдағы биотехнология институтымен тығыз әріптестік қарым-қатынастамыз. Бір агрокомпания осы институтпен бірігіп, тәтті картопты үлкен аумаққа өсіруді жоспарлап отыр.